Assalamu alaikum, Kadir Valiant klasmentler. Ne bugün bir men için kuansızlı gün. Men kattı özüm jaksı köretin refer Akon degen jigit. Assalamu alaikum. Köpçilik klasmentlerimiz biledi. Karagıl Baksiyla kosu menen jene de jağı Ajağa kalaysan. Eki kosu menen kısa vaxt içinde kalkımızda tanımlıp ne kalktın жақсы көретін бір қосқысы есабында қарсы алып отырды. Мен өзімде қосқыларын тыңдап бір ешланамын да. Достар енді қазір Ако менен сөйлесеміз және де толығырақ мағлұматтарға әрекет етеміз. Өзіңіз нешінші жасыңыз? Семьяда неше баласыңыз? Және өмірлік жолдасыңыз? Барлығы жоқ па, сол бойынша да толығырақ мағлұмат берейік. Менің фамилиям Тажитинов, Расат Махмет. Акон деген менің үйдегілер еркелеп, сол кішкентай кезімнен Акон деп шақырады. Кезеп деген инстаграмға баяғы сол Қазақстан қазақша рэп батылдарға қатынасып жүрген кезде соған тикерланып Акон Кезеп болды. Кейіннен қарақалпақша рэп айтып бастағаннан кейін Кезеп болып қазір өзгерді. Үйде екі баламыз, менде үлкен ажарым бар, мамам, папам бар, и өзім кішкентайымын. Ол жерде тұрамын, 99 жылмын, 18 август, бойдақпен үйленген жоқпын. Қалған жағында қандай қосқылар шығарады, қазір өзінің аузынан естиміз. Ал, Акон, біз басладық онда, дайынсыз ба? Дайынмын. Дайын болсаңыз. Енді мен бірінші беретін сұрауым қарақалпақ сыйлы қосыбы. Енді мен өзім қатты жақсы көргеннен кейін сол аузыма түспейді. Қарақалпақ сыйлы қосының шығуының себебі социалдық тармақтарда, YouTube-та PUBG, Free Fire деген ойындар болады. Жастарымыз ойнайтын, мектеп балалары бар, астанда ойнайтын. Сол ойында орыслар сондай тән беріп қарақалпақтың игрокларымен ойнасады. Сол кезде қарақалпақ сыйла деп просто айтады. Содан тикерланып шығардым. Қарақалпақша намамен қосып негізінде мен алдым. Рэпті қазақша басладым. 6-шы класымнан басладым. Оның музыка тарауын. Кейіннен қазақша рэп естіп өстім. Кейіннен баяғы Қожарет деген болады, бізде MC Арман баяғы. Сол ағаларымызға, ажағаларымызға еліктеп, Серік деген бар еді, MC Арман, Дежи Азамат, ескен шарсы, легенда. Соларды баяғыда, VCD, DVD-да хит болды баяғы қосылары. Соларды естіп, соларға еліктеп, өнерге кіріп келгенмін. Бір халай ешкімнен қорқа Бес сметни банда біздердің қалпа Баса бір халай ешкімнен қорқа Сол бар тек аланы қарақалпақ сыйлы шоуына Расын айтсам қазір DJ Азаматтың қосығын мен өзім қанша рет айтып шыққанмын өзім қатты жақсы көремін Бес сметни банда деген қосығы бар еді Қожелден, мен де Қожелден сол жақын бәрі бір таланттың несі мектебі сол жақтан рэптің шығу қарақалпақша рэп. Одан кейіннен WB деген бар, WB 22 десе әмен рэп. Соларға еліктеп, әсінәсен өнер жолына келеміз. Ұшып жүрген құстың еркек адам үшін арқашамда намыс үстің Сенде өзіңді ұста жетер болды жиесіңді Ауыма топылғамын өзіңді тағы есіңді Қайралыға саптай тұлмақаваттың құралы Ие бола ұсыңа айтылғанда мен туралы Көпшілік қыласпентлеріміз және де мен өзімде бір қатты бір байдың баласы Елбаса астында бір Малибу бар, сондай елестетемен, не өзім енді дұрыс түсінесіз, енді бір сәне кеуіне батып, не жүрмесін.
bilgen dürüs da bärbir. Endi menin oylagan qanchada jaqin misalga papangiz ne bo'lib istiydi, mamangiz ne bo'lib istiydi endi bir 100% qatay oylagansiz. Endi dürüs aytdim, har türlü fikr oylanadi. Sotib keldikni qarab, biroq adam sotib keldi ondan ne ishpeydi men o'yimcha. Ben простой баламын. O yüzden Karabağ'ın sarı babası. Benim jımız tarafı, yani daram adım Instagram'ı jürgüzemen SMM boyunca 4 proyektim var. So proyektle jürgüzemen, so Instagram publikasyon reis koyu, story şartı, content boylap tavu. Жұмысым бірінші отчетта жұмысым, екінші отчетта сол музыка. Сол жұмысымнан, табысымнан музыкаға, творчестваға дарамат жұмсаймын. Құдайға шүкір, табысым өзіме жетеді. Яс көзге көрініп келе тұрған жас реперлердің бірісіз енді. Енді қалған жағында қазір екі қосық бар, және де бір қосықларыңыз бар ғой? Бар ғой. Енді шығатын қосықтар көп. Қазір тайын тұрған үшеуі бар. Елге Инстаграм ешаққа премьера қалмады. Біреуі жігерлі бол деген. Бердақ бағамыздың сол балан қосығыма текарланып, 20% текстінің алғамын, 20% өзім қосып жазғамын араластыр. Екіншісі Аллаяр. Аллаяр болсын деген. Аллаяр бағамыздыға текарланып шығарылған. Сол Қаралпақша. Үшіншісі Әрекетке берекет деген. Өзіммен қатар балаларға мотивация беріп, сондай терминде жазған үш қосық бар. Ағалесе, әстен-әстен бұлай кезек-пе-кезек шығарамыз, клипімен айып жатылына шығады. Қазір Қаралпақ сыйма қосығына және де Ажаға қалайсан қосығына қысқаша үзінді айтып берсеңіз, енді біздің ықыласметлер көпшілігі біреу білсе, біреу білмейді. Енді бұл бала кім деп айтып отырған болуы мүмкін. Достар, өздеріңіз іздеп көрсеңіз болады. YouTube-та, Instagram-ларда, YouTube-та хит болып отырған бала десек болады. Алжаспай айта аламын. Қарақалпақ сыйла қосығымен және Ажаға қалайсаң жаңағы жолда келе жатырған таксиме келе жатып таныды резко. Енді мен де қуанышты болдым. Неге дегенде, мен өзім сол қосықты шығарған кезінде мен қуандым. Бір өзіме мен бар екен ғой, біздің Қарақалпақстанда осындай нелерді шығарса болады екен ғой. Міне Рауыжан осындай жас балалардан өзімсің, сізге қарап және тағы да басқа реперлер қызығушылық, мысалға жаңағы DJ Азаматтың несінен көріп сондай қызықтым 6-шы класымдан деп отырсыз. Және де сіздің қосқыларыңызды естіп, біздің еліміз рожана береді алдыға қарай. Сол енді бір қысқаша өзіңіз айтып өтсеңіз. Бұрындан так я қожайының баласы мен. Сәлеп жолайын ұлы жіпек жолы мен. Бес қала сила, қалғылар параллель. Ешкімге бермейміз қара жерді қанша пара бер. Ой, мен айттым келгені бәр-бәрі түсімсе. Қара қалпақ болып тулғаныңа өкінбесең, өкінбесең. Айтайын сен жүрегі күтікпен қонақ қыламыз келсе. Бұрынған Антакия, қожелінің баласының мен, сәлем жолайын ұлы жіппек жолы мен, біз қала цила, қалғалар параллель, ешкімге бермейміз қара жерді қанша пара бер. Біріншісі, Ажаға қалайсың деген қосып, мигрантларға арналған, мигрант ажағаларымызға арналған, сол мүсәпірде жүрген. Жайғынды жағалап, кім ойнайды әзір шағалап. Ешкімге ұқсатпыған жағалап, қалайсызлап әз жағалап. Әжеп айтып келмейді нетсе, керек болсаң бүгін ойлып кетсің. Деп қорқпайын сені таң, азаммен төбе етіп тұр таң намазбен. Ақыл айтуға ақыл керек, соңында әрекетке берекет.
кредитсиз неге ықлау әзілік Ишіне өте береді бұй әзіл Айтатын зат көп қой әжаға Достларым көшіп кетті басқа қалаға Мектептің дәуіріне түсіп қалсақ Асық шөлік ойнап қане үйге қайтсақ Назарым болсын бұл Бес қаламың самбалың сез Әжәрі қалайсаң Сәлем регион 95 Назарым болсын бұл Бес қаламың самбалың сез Әжәрі қалайсаң Сәлем регион 95 Selim region 95 Selim region 95 Жүрсек те жайғымды жайғала Кім ойнайды қазір шағала Ешкімге ұқсылатпаған жағала Қалайсызлар ажағалар Қысқаша сол Енді ажаға қалайсаң дегенде Қалай не алды сөзін сиямызда соған бір Себеп болады ол бір себеп Бұған қалай еш келді именно соған не біреу не болды ма сұны шығарын жақсы болады дегендей бірінші нәубетте ажаға қалайсаң деген ана қазақстанда жүрген жаңа өзіндегі бақытжан бауырымыз бар ажағамыз сол ажаға қалайсаң деген ютубта инстаграм тик токта былай ажаға қалайсаң деп өзінің несіменен сөздеріменен қарапақша сөздерменен кең таралды көп адам таниды содан соның несін бір күн монологын оқып қалдым ажаға сағындым ауылды сондай бір қайғылы бір несі бар еді постоянно жақсы настроениемен видео түсіретін адам бірден монолог болды ол кейіннен ол айтқан кезі әмі жерде тарқалды кейіннен сол тикарланып мына серьезно бірлар айтып жатыр онда мен серьезно бір мигранттарға арнап мигранттардың ішіндегі затты азғантай болса да жеткізіп берген мақсетте кітай қармасын айтқан мақсетте соған тикарланып сол музыканы жазып бастадым оған бір екі аптедей уақытым кетті текстін былай қарап былай қарап әйтеуір идея ойлап бірге текстімен қосып заметкаға жазып жүремін мен постоянно сценарий мынандай болады мына жерінде мынандай зат айтылды мына жерінде ертең клипте мынандай жерін мынандай суреттеймін деп өзіме былай белгілеп кетемін өзім үшін кейіннен оны эмтрейін салдым бірінші баста жақсы тарқалды и кейіннен сразу екі үш аптеден кейін клибін ойладым клибін түсірдік құдірет медиаменен сонымен астына астына тарқалды адамдар содан танып басталды енді білуімше өзіңізде студияңыз бар иә иә менің өзімде студиям жоқ постоянно өзі қожелде түсетін студиям бар арслан исмаилов деген сведенчик аранжировщик ажағам бар сол постоянно музыкаларды бірге істесеміз бірге ойласып енді қазір таза енді шығарып отырған үш қосқымыз бар сол содан бір қысқаша естісек қалай болады жегерлі ол деген айта қояйын Беліңді бу, жеңді тұр, дос, дұшпаныңды сынап жүр. Айтқандай бердақ бабам, жегерлі бол, жастан балам. Қысқаша сол. Бұл қосықтың ортасы. Ортасы. Достар, не? Енді қазір бағана да бір таза бір қосығын естіптім. Қойып берген. Елі клиплері тайын емес екен толық бірақ қосып текстің бәрі жазылып тұрды енді клипке даярлық болып отырған екен клипін толық түсіріп клипін барлығы видео даяр болғаннан кейін өзінің инстаграм каналына салып және халқымызға ұсынады тез арада видео шығады деген үміттемен достар енді біздің видеоны енді көріп отырған ықыласпендер болса каналға ағза болуды ұмытпайсыздар және де бірден лайк басып комментарияға өз пікірлеріңізді жазып қалдырасыздар және де сізге әумет дейміз жұмыстарыңызды тасқын табысына тілейміз номер один репер болуыңызға берілесіпен ата анаңызды алдыңызда амал болсын құдайым сол не үйленбеген екенсіз үйленіп тойларда қызметте жүрейік сол не біздің каналда да қонақ болдыңыз біздің неге бір қосыласу өзіңе есі айтып қой ықыласпендерге әмеңіз сау болыңыз
сол қаралпақша контент үлесіп қосып отқан һәр бір блогер болсын, музыкант болсын, әмесін қолдап қоятылар. Жақсы комментарийлер жазып, қолдан келгенше поддержкаңызды аямауыңызды сұрап қоямын. Сау болыңыз, рахмет әмеңізге. Сау саламат болыңыз. Кейінгі видеоларда көріскенше. Удачи беріңізге.